Мұғалімдер, дәрігерлер мен полиция қызметкерлеріне 7-20-25 бағдарламасына қатысуға жеңілдік беріледі. Бұл туралы бүгінгі кездесуде баспана ипотекалық ұйымының басқарма төрағасы Қайрат Алтынбеков сенат депутаттарымен кездесуде мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл азаматтар үшін алғашқы жарна төмендетіледі. Шымкент пен Ақтөбе қалалары, Алматы, Павлодар және Солтүстік Қазақстан облыстарының әкімдіктері бұл жөнінде меморандумға қол қойды. Қазіргі таңда пәтер алуға жалпы соммасы 44,5 миллиард теңгені құрайтын 3752 өтініш қабылданған. Ал олардың 2513-і мақұлданыпты. Сондай-ақ Алтынбеков қолданыстағы үйлерді сатып алуға мүмкіндік беретін баспана хит бағдарламасының ашылғанын хабарлады. Оған сәйкес несие 15 жылға дейін беріледі. Бағдарлама бойынша жаңағыдай сұраныс, үйге сұраныс көп болғаннан кейін біз жаңа айтып өткендей де ұлттық банк қазіргі уақытта өзі осы бағдарламаға өзгерістер енгізіп 150 миллиард теңгеге дейін өңірлерге ақша бөлу, облигацияны сатып алу арқылы жергілікті әкімшіліктерге ақша бөлу жайлы қарастырылған. Біздің жаңағыдай болжамымыз бойынша әр 2 жыл сайын ол қаражатқа 15 мыңдай пәтер салуға мүмкіндік бар. Ал сенаторлар ел өңірлерінде тұрғын үй тапшылығы мәселесін көтерді. Олардың айтуынша пәтердің басым бөлігі Астана, Алматы, Шымкент қалалары мен Маңғыстау облысында салынады. Оған қоса 7-20-25 бағдарламасы бойынша өтініштерді қарау мерзімі де тым ұзақ. Қарызы барларға баспана алу тіпті қол жетімсіз болып тұр. Осы орайда депутаттар болашақта өтініштер қаралатын нақты уақытты бекітуді сұрады.